Түркістанның тарихи рөлін айшықтап, туристік әлеуетін артыратын жобалар көбеймек. Мәселен, Күлтөбе қалашығы ашық аспанасындағы археологиялық мұражай паркын құру жұмысы жалғаса береді. Заманауи сандық технологиялар арқылы ежелгі заманға саяхат жасауға мүмкіндік беретін нысандар салынады. Қызық әрі маңызды жоба қазір жан-жақты талқыланып жатыр. Облыс әкімі Дархан Сатыбалда жауапты басшылар мен мердігер компанияға бірқатар тапсырма берді. Жиында өңір басшысы әрбір нысанның құрылысы талапқа сай сапалы әрі сәнді жүргізілуге тиіс екенін ескертті. Сонымен бірге жаңа нысандардың қасбетінде ұлттық нақыштың ұмытылмауын тарихи әрі туристік нысандарда тұтас бір үйлесімділік болу керектігін айтты. Күлтөбе қалашығы ежелгі Яссы қаласының бір бөлігі болған. Жоба мемлекетпен айрықша қорғалатын аумақта ЮНЕСКО ұйымының дүниежүзілік мәдени мұралар тізіміне енгізілген Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің айналасында іске асырылатындықтан қазіргі археологиялық зерттеулер ЮНЕСКО мен ИКОМОС ұйымдарының дүниежүзілік мұра саласындағы халықаралық сарапшылар қауымдастығымен ынтымақтастықта жүзеге асып отыр. Күлтөбе қалашығын қалпына келтіру мен ғылыми зерттеуге жергілікті ғалымдар атсалысты. Мәжілісте сол аймақтағы туристік нысан Түркістан қаласы аумағында шығыс үлгісінде безендірілген мұнаралар салу мәселесі талқыланды. Сондай-ақ қолөнершілер орталығы нысанын салу жобасы да сарапталды. Әрбір нысан бойынша тиісті ескертпелер айтылып, ұсыныстар берілді. Олардың бәрі жұмыс жоспарына енгізіліп, тиісті жұмыс жүреді.